12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Әлемде емдеудің медицинаның көптеген түрлері бар. Солардың бірі Шығыс Тибет медицинасы. Медицинаның бұл түрінің біздің еліміздегі дамуы қандай, тиімді жақтары қандай? Бабаларымыз ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын үзді деген. Денемізде дендеп келе жатқан дерт болған болса, дер кезінде оны қалай байқап алдын аламыз? Дәрігер тек адамның тәнін ғана сауықтыра ма? Біз бүгін осы және басқа да сұрақтарды алдағы бағдарламамызда бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Бүгінгі студиямыздың қонағы медицина ғылымдарының докторы, профессор, халықаралық Сократ орденінің иегері, жоғары дәрежелі дәрігер Жасан Зекейұлы. Жасан аға, студиямызға қош келдіңіз. Ассаламу алейкум, құрметті асыл арна тыңдармандары. Жасан аға, жалпы мынау Шығыс Тибет медицинасы қазір Қазақстанда бір жақты мойындалып, көптеген адамдар осының өздерінің дертін осы медицина түрінен шипасын тауып жатыр. Бірақ енді бір түсініксіз нәрсе, көп жағдайда осы сіздердің енді брендтеріңіз қалыптасты, бірақ әр жерден қуыс-қуыстан кейде осы алтын инені дұрыс пайдаланбай, тіпті зиянына қарай ұшырап кетіп жатқан осы біздің қандастарымыз бар. Осыны қалай айырамыз? Жалпы алтын иненің тамыр ұстау арқылы диагноз қоюды кейде бір керіс жақтарын айтып жатады. Нақты бұл диагноз толық қойыла ма? Осы туралы айтып берсеңіз. Бұл енді алтын ине Шығыс Тибеттік медицинаның қайнар көзі. Бұл біздің Әл-Фараби Эбисина Ұлықпан кәкім өтей бойдақ содан бері келе жатқан шығыстық медицинаға жатқызамыз. Бұның ғылыми медициналық теориясы халықарада мойындалған зерттеу университеттер мен академиялар ашылған. Талай ғалымдар докторский, кандидатский қорғап бұл темені биік деңгейге жеткізді. Бірақ қазақ елінде бұның жаңағы кейбір жақтарда кері әсері болып дұрыс жүрілмей жатуы, кейбір жақтарда кері әсері басқа жағы болып жатуы, ол біздің өзіміздің тараптан белгілеген мамандардың шаруасы емес. Олардың істеген істерінің барлығы орнықты, тиянақты, заңды істеп жатыр. Мынау келемсек деген адам болады. Яғни бүгін бар, ертең жоқ адамдар болады. Сол келемсек адамдар уақытша 3 айлық, 2 айлық, 5 айлық визамен келеді де, ол өзі басқа ұлт болса, мен мықты терең біліп келдім деп ауыз жүзінде ғана елді жаңағы сендіріп, сол жерлік пысықтарменен, ақша көзін айландырғыш адамдармен бірігіп алып, ешқандай мемлекеттік денсаулық сақтау министрлігіне тіркелмей, сертификатсыз алмай, медицина жоғары білім маманы бар екендігін тіркетпей, сол қаралықпен жұмыс жасайды. Санитарлық талабы жоқ болғандықтан, ол кейде шаламолла қойдарам өлтіреді дейді ғой. Сол осы жаңағы барлық медицинаның асқынулары бар. Ал енді Шығыс Тибет медицинасында асқынуы жоқ, зияны жоқ деп айтамыз. Бірақ оны дұрыс маман қойған кезде солай болады. Ал жаңағы келемсек адамдар шынымен де халыққа зиян жеткізіп жатқаны шындық. Бұларды қалай ажыратады халық енді барған кезде? Сондықтан бұны халықтың өзі қырағы болу керек. Қырағы болатын себебі жаңағы біреулер арқылы бизнес жасайды мәселен. Пирамида сияқты. Сондай нәрсеге түсіп қалмау керек. Мәселен, оған да ол барайын деп барған жоқ. Сол өзінің жақындастары, жақын адамдарға айтқысы арқылы ол қатыр батыр, бәрін емдеп батыр деп түсіп қалған. Келісім шарты жоқ. Не ақшасын қайтарып ала алмайды. Анау денесі іріңдеп кеткен, ол жағдайында қайтара алмай өткенде біз сол сараптауда болдық. Шынымен де ол ешқандай жерде тіркелмеген, ешқандай заңдық документі жоқ, медициналық білімі жоқ адам болып шықты. Содан сақтану үшін біз енді мынау өте жақсы бастама болып жатыр. Мынау Астанадағы мемлекеттік медицина университетінде шығыс бөлімі ашылды. Сол шығыс бөліміне профессор соның маманы ретінде мені шақырып жатыр. Сол жерде көптеген оқушылар тәрбиелейтін болсақ, сол оқыған медицинаның Шығыс Тибет медицина білетін мамандар көбейсе, ол жаңа келемсектерден сақтануға қорған болады. Соның ғана жолын ала аламыз. Осы медицинаның түрін дәстүрлі емес медицинаның қатарына жатқыза ма? Әлде қала бізде университеттерде оқытылуы, осының мамандарын дайындау, кафедралар ашу? Дәстүрлі емес медицина дейтін болсақ, бұны оқулыққа кіргізіп, бұны университеттер заңды түрде медицина кіргізбейтін еді. Бұл шығыс медицинасы Қытай елінде, сонау Жапонияда, Кореяда, халықара түрде мойындалған медицина.
дәстүрлі медицина. Ал бұл советтік жүйедегі кері үгіт болғандықтан қазақтық медициналарды, ұлттық медициналарды құртып үшін мұны дәстүрсізге айландырып жүрген. Бірақ қазіргі ұғымда бұл дәстүрлі медицина. Енді тағы бір заң сұрақ, Жасан аға. Біз шығыс Тибет деп айтқан кезде, енді ол бізге тыс аймақтар ғой. Осының астарынан біз қазақ медицинаны айырып алуымыз керек, е? Өте бойдақты айтып отырсыз. Өзіміздің осы зиянсыз барымызбен жасаған кезіндегі емдомдар. Бұл бөлек болдан әлде бірге ме екеуі? Бұл екеуінің теориясы бір. Біз ешқашан мынау бәрін иелеген бір терінің пұшпағы демекші, біз шығыс елінде жасап жатқан халық болғандықтан әсіресе біздің 4000 жыл тарихымыз бар. Саққұн кезінен бастап есептесек. Ал қазір отырарда бір ғана Әл-Фарабиіміз бар. Ал табылмай жатқан архивте 11 Әл-Фарабиіміз бар. Сарап қаласынан шыққандар ғой. Сарап қаласынан шыққан. Соларды біз елемей жатырмыз соның архивтерін. Сондықтан біз жай ғана мал бағып, іштеңке техникасы, ғылымы дамымаған халық емес. Біз өркениетке жеткен халық едік. Сонда отарлаған жоңғар болсын, басқа жаңағы анау ақтабан шорында болсын, сол кездерде бұл жойылып кетті. Енді сол құтымызды қайта мынау рухани жаңғыруға байланысты қайта өзімізге жинап жатырмыз. Міне соған орай биыл мынау Астана төрінде соны кафедра ашылды деп отырмын ғой. Сонымен қатар біз бұл медицинаны қазақтың түп тамырымен бірге қараймыз. Яғни баяғы қазақтардың өмір салты менен мынау ғұламалардың жазбаларында, романдарында, қиссаларында оқысаңыз, қаншы деген бар қаналатын, тамыршы деген бар. Мынау емші шөппен емдейтін болаушы дегендер бар. Ол шөптермен адам денесін болап, шөппен емдеп, талай жазылмас дерттерді қылтамақ кешін рактер жазып отырған. Мынау түйнекте қоямыз, соқыр ішектің өзін апрестесіз орнына келтіріп отырған жағдайлар болған. Сондықтан біз бұны ғылыми түрде теория қып жазып, халықараға жеткізуіміз керек. Сонда біздікі ешқандай жаңағы ұлтында ешқандай медицинасы жоқ емес, мемлекет халықара мойындаған қазақтың нағыз медицинасы бар екендігін жеткіземіз. Кезеген елдің өзінің ел болып қалыптасу үшін өзінің негізгі компоненттері бар, соның бірі тілі, діні, шекарасы деген сияқты. Соның ішіне өз халықтың халықтық медицинасы да кіреді, ойып тұрып орналады. Өйткені ол халықтың халық болып қалыптасуының бірден бір дәлелі десек болады. Нақты айту керек, шығыс Тибет медицинасы қандай ауруларды емдейді, қайрандай ауруларды емдей алмайды халық шатаспас үшін. Енді дәрігерсіз өмір болмайды. Тіпті шіретіп дүниеге келген сәбидің өзін дұрыс қазір дәрігер қабылдамаса, ол баланың ауыры көбейіп кетеді. Жан сақтап қалу да қиын болып жатыр қазіргі кезде. Соған қарағанда біз медицина мынау адамға ақ жауын сияқты болу керек. Әр адам өзі мәдениетті болу керек. Ауырмаудың жолын іздеу керек. Күнделікті қалай сақтанып отыру керек. Қандай сезонда, қандай уақытта, қандай ауру көбейеді. Жасыңыз ұлғайғанға байланысты қандай аурулар келе бастайды. Оның алдын алуға бола ма? Оны қалай емдеу керек деген сияқты жан жақтылы адам өзіне ізденіс беру керек. Өйткені кезіндегі мынау ғұламалар 30% ақпаратты біз медицинаға беруіміз деп тегіне тегін айтып кеткен жоқ. Адам денсаулығы ең үлкен байлық. Сол байлықты біз сөзсіз халықпен бірге ізденіп, соны қорғауға түсуіміз керек. Ал шығыс медицинасында көбінде қазір мынау жараларды кесіп алып тастаудан басқа негізгі жазбайтын дерті жоқ. Хирургиялық жолдан басқа, мынау шығыстық ине терапиясы, шөппен бұлау, түрлі шөптердің тошқысы арқылы сигалменен қыздыру, нүктелік массаж, солардың барлығын емдей алатыны мынау қан тамырлық жүйедегі аурулардың бәрін емдейді. Қан қысымы аурулары, тромбылар, сонымен жаңағы холестерин жоғарылап кетуі, қан клеткаларының ұйып жүрмей қалуы мәселе. Одан қалды мына нервный системалар. Яғни жаңағы инсульт алған адамдардың нервный системалары істемей қалады да, қол аяқ жансызданып қалады, тіл ауыз шықпай қалады. Оған еуропалық медицина 1000 жерде система қой, оның аша алмайды тілін. Аяқ қолында жандандыра алмайды. Оны осы біздің ата бабамыздан қалған шығыс медицинасы жандандырады. 80-70%-ге шейін жазылып, солар орнына келіп атқан жағдай нақ дәлелімен бар. Ал одан қалды мынау тума дерттерден, мынау шіретіп дүниеге келген кездегі іштегі шар айнаның суынан тұншыққан жаңағы мешел балалар, түрлі жаңағы инфекциялардан жаңағы менингит болып қап, басына қан бармай қап, мешел болып қалатын балалар, соларды біз нағыз
емдік түрлерменен 3-4 мыңға шейін баланы тұрғызып жатырмыз, жүргізіп жатырмыз. Сондықтан бұның емдеу көлемі өте көп. Мынау жаңа өзіңізге айтып жатырмыз, осы өткен уақытта 4 оқулығым шықты, соның біреуінде омыртқа ауруларының әпрессиясыз орнына қою. Сол омыртқа ауруларының ішіндегі жарық. Соны 1-2 сантиметрге шейін кесіп алып тастамау, қайта орнының желінген жерлерін қайтадан келетке өсіру арқылы. Мынау үйде терапиясының шығыс емінің бір құдіреті адам денесін жаңа келетке егіп беретіндігі. Яғни оны халыққа жай түсіндіргенде, мынау көрінген шаңды 2000 есе кішірейтсек, ол адам келеткадан тұрады. Ол келеткенің 70% судан, қалғанда минерал, қоспа заттардан болады. Сол акупунктура жаңағы ине қойылған кезде бейне майса, шөп, ағашты шаншып қойғандай келетке өсіп шығады. Дүзде дүз сол организм қайта тұрғандай барып қалпына келеді деген құдіреті сол жерде. Тіпті мынау түрлі неврозды әсерлерден беті қисайып қалуы, салданып қалуы, қабақтарын аша алмай қалуы, тіпті мынау спортсмендердің бір жараланып қалып, аяқ қолдары салданып, бұлшықеттер солып қалса, оны да орнына келтіре аламыз. Ал енді бұның еркектік жаңағы белсіздікке, әйел адамдардың жаңағы аналық безінің жұмысының әлсіреу арқылы, қызметін нашарлау арқылы емдесе де, химия берсе де жазылмай, оның функциясын бұзылуына байланысты, оның каналын қайта ашу арқылы жаңағы бала көтеру қабілетін қалпына келтіру. Одан кейін мына негізгі көп аурулар қазір шығып жатқан заман ғасыр дерті, мына иммуни системаның әлсіреуі. Яғни адамзаттың негізгі ауруының себебі табылды қазір. Ол иммунитеттің төмендеуі. Иммунитет система төмендеген адамдарда кезінде ауру қалдайды. Аққаны көбейетте тез ауру қабылдап, бұл рак кешін алып барып соғады. Ал бұл ем сол иммунитет системаны көтеру арқылы, табиғи энергия көздерді ашу арқылы бір ауруды емдесе, екінші ауруды тудырмайтын ерекшелігімен ерекшеленіп, қазір халықтың сұранысына күн сайын көбейіп жатқан сода. Сондықтан қай жерде жақсылық жүрсе, оның арасында да қосалқы заттар да жүреді. Сол заттарды, сол қосалқы келеңсіздіктерді тазалап алып тастау бүгінгі сіз бен біздің міндетіміз, халықтың міндеті деп ойлаймын. Керемет. Жасан аға, жалпы кез келген саланың дамуы үшін оның тұрақтылығы мен сапасы, жоғары сапасы әлбетте ел арасында әсер етеді. Енді Жасай, мына Шығыс Тибет медициналық орталығының құрылғанының өзіне қазір 15 жылдың үстіне шығып келе жатыр. Биыл сіздердің мерейтойларыңыз құтты болсын. Бұл аралықта халықтың алғысынан басқа мына халықаралық қауымдастықтар арқылы атап айтатын болса, халықаралық Еуропалық медицина қауымдастығы, Оксфорд академиялық одағының үздік клиника атауы, жеке өзіңіздің профессорлық атақтарыңыз алынып, қазір құрметті докторлық атыңыз алып жатсыз. Қандай еңбектеріңізге байланысты беріліп жатқан атақтар? Енді мынау қазақ бекер айтпайды ғой. Елдің атын ер шығарады дейді. Ал ердің атын еңбек шығарады дейді. Бұл жерде сөзсіз 80-90 мыңға шейін адам емдедік. Осы 23 жыл бойында біз Қазақстанға келгелі. Сол емдеген адамдардың ішінде қаншама жазылмас дерттер болды. Сол шетелден де, алыс жатын жақын шеттерден де келді. Мына Есенгеннің 14 республикасынан да келді. Сол адамдардың барлығының берген бағасы анаған барды, мынаған барды, жазылмады, бізге келіп жазылып кетті мәселен. Сондықтан бұл жерде бірі бренд дейді. Яғни ерекше емдеу методикасы бар. Соның теориясы бар деген сөз. Сол бірінші енді Алладан деп айтайық, адамның миына беру. Ал бізде мәселен тапқырлаған 4 тапқырлық бар дедік. Иә. Ал соның енді ғылыми жаңалық қой, ғой? Иә, ең біреуі 3 жыл бойы зерттеп отыр ғой, жаңа үздік клиника берерден бұрын. Яғни мынау ғасыр дерті мынау жазылмас жаңа ауруларды жеңілдетіп, иммунитет системасын көтеріп, адамның жасартуға бола ма деген теме бойынша. Ол бойынша арнаулы сағат тапқырладық. Ол сағат арнаулы мынау адам қолына таққаннан кейін өзің емдеу әсерін жүргізеді. Адам денесінде екі топқа бөлінетін магнит келетка болады. Сырттан информацияны қабылдап отыратын. Оның біріншісі мынау жаман информациялар. Ол адамға бір жаман сөз, жаман информация, ортасында бір жаман сөгіс естісе, жағымсыз фактор болмаса, оған әтейлеп тұрып, жаңа сол адамды көре алмай жағымсыздық беру,
сол жағдайларда адамның жаңағы сол магнит клеткасы, мынау алты жұп бездер бар, қалқанша без дейміз, ұйқы без дейміз, бүйрек үсті безі, қуық безі, әйел адамдардың адалық безі, ми шықшық безі, сол бездерге әсер ету арқылы денеде жаңағы гормон бөліп шығады. Ол бөлінген гормон жаңағы жаман ақпарат келсе, улы гормон болып бөлініп шығады. Ал керісінше, адамның өзінің жақсы көретін аурасы, жақсы көретін жұмысы, өзінің жақсы көретін ағайындары, тіпті семей балашаға отбасымен жақсы тату өтсе, мемлекетті сүйікшілік болса, мемлекетін сүйсе, отанын, жерін сүйсе, халқын сүйсе, сондай өмірге риза адамдар жақсы мақтау алса, сізге жақсы жаңа істеген жұмысыңыз өніп халықтың қажетіне жарап атса, ондай адамдарға көбінде жаңағы жақсы иммунитет көтеретін жаңағы мейірім гармоны дейміз. Сондай бөлдіруге жақсы. Қазақтың жақсы жарымырсы дейтін сөзі. Қайғысыз қара суға семіреді деген бекер айтылмаған. Сондай екі жүйе. Біз соның енді қарап отырмайсыз ғой. Әзіргі заманда мынау өмірдің өзі күрес болып кетті ғой. Сіз өмірді толқынға жүзген кеме сияқты ешқандай толқынсыз суды кезіктіре алмайсыз. Бәрі күрес. Сол күресті жеңіп кету үшін содан жаңағы жаман информация болсын, жаман өзіңізге кездескен қайшылықтар болсын, соны жеңу үшін өзіңізге қуат керек. Салауаттылықты елбасымыз өкіттеп отыр, салауатты Қазақстан бойынша. Ол бағдарламадағы жолдармен өзіңізді салауаттылыққа тәрбиелесеңіз, жақсы тамақтану, демалысты жақсы немету, ең жақсы адам шынықтыру адамды. Ол жалғыз дене шынықтыру емес, рухани жақтан. Мен рухани жаңғыру не үшін беріліп отыр? Рухымызды мықтайық деп отырмыз, күшейтейік деп отырмыз. Осы рухымыз берік, мықты қалып болсақ, біз барлық нәрсені жеңіп кетеміз. Сол жаңағы рухы көтеріңкі адам барлық жаңағы денесіндегі улы гормон болсын, жаңағы қалыпсыз клеткалар болсын, ақкен клеткасын жеңе алады. Ал жеңе алмаса не істеу керек? Ол әлсіздік пайда болды, ауру пайда болды. Сол ана сағатты қойып, денесіндегі улы гормонды екінші денеге жібермейтін жағдайда 15 жылға ұстап тұр адамбыз. Бұл адам денесін 15 жылға жасартуға мүмкіндік тауып отыр. Сонымен қатар түрлі мынау Авесина Аль-Фараби бергі мынау өзім жетекші барқылы 15 шөптік қоспасын, қазір 32 шөп қоспасына қосып, адамды табиғи жасартатын тұмбалар тапқырладық. Ол дәлелденді патентпенен. Түсіндіңіз бе? Ал одан қалды мынау қазіргі кезде медицина, қазіргі кезде адамзаттың қандай күш қуатын арттыруға болатындығы жөнінде көп сұраныс беріп жатыр. Ал бұл шығыс тибет медицинасында мынау ине терапиясы сіздің табиғи өмірдегі өміршеңдігіңізді, қуатыңызды, мынау қағылез ақылдылығыңызды үш есеге көтере алатын жағдайға келді. Яғни сіздің миыңыздың өзі халықаралық стандартта 3% жұмыс істейді деді адамның. Соны 9-10% жұмыс істететіндей қабілетке жеткізсек, біздің балаларымыз, ұрпақтарымыз, оқушыларымыз ақылды болып шығады. Болады. Бой тұрғыны жақсы болады, ой қабілеті өсімді болады. Соған жабылып қалған жаңағы клеткалар, жабылып қалған табиғи энергияларды ашуға біз тапқырлық жасап отырмыз. Сондықтан оны теріске шығаруға болмайды. Мәселені қазіргі кезде еуропалық медицинаның өзі мойындап отыр. Ең соңғы рет адамды құтқаруға таяған кезде қан шығарады. Денеден уытты қайтарып жіберу үшін адам денесінен қан алады. Ал біздің ата бабамыз қанды аурумен баяғыда мүйіздің ұшыменен лоңқа төңкеріп арқылы қанды алып отырды ғой. Сөйтіп адамдарды өліп баратқан жерінен тірілтіп, қайтадан дәбеленесін қалпына келтіріп, өміршеңдігін күшейтті ғой. Сондықтан біз бұл медицинаны қазақтың байырғы дәстүрлі медицинасы деп бекітіп қоюымыз керек. Бәрекелді. Жасан аға, биылғы жасап жатқан істеріңізге Алла береке берсін. Алдағы уақытта да осы клиникаңыздың келіп жатқан емделушілерге халыққа қызмет жасап, алғысын алып, өрлеп өсе берулеріңізге шынай тілекшіміз. Бізге арнайы уақыт бөлгеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тамам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.